Сәлем, достар! Біз бүгін Ақан Сатаевтың районы көрген фильміне қысқаша түсініктеме жасаймыз. Оқиға 1987 жылы Алматы қаласында спорт мектебінен кәдімгі орта мектепке көшіп барған Арсен есімді жігіт жайлы. Киноның алғашқы минуттарында Арсен дәл көшенің ортасында төбелесін тастырған бір топ жас жігіттерге қарап өтіп бара жатады. Нәтижесінде полиция қызметкерлері барлығын ұстап алады. Допрос кезінде Арсеннің ешқандай кінәсіз екені анықталып, оны босатып жібереді. Артынша Садықов Азамат есімді жігітті тергеуді бастайын деп жатып, Арсеннен осы баланы танисың ба дегенде, ол оны алғаш көргенін айтады. Кешке үйіне кешігіп келген Арсенге анасы кішкене ұрсып алады. Ертесінде мектепте Арсен кеше тергеуде бірге болған Садықов Азаматты көреді. Азамат үлгерім нашар сабаққа сирек келетін оқушы. Арсен екеуі бірден тіл табысып кетеді. Садықов оған райондағы мектептегі әлімжеттік туралы біртіндеп түсіндіре бастайды. Артынша оны басқа да жігіттермен таныстырады. Мектеп дәретханасында бізге Кана есімді кейіпкердің район ішінде авторитетке ие екендігін көрсетеді. Кана Арсенге тиісіп екеуі жаға жыртысып болады. Ақырында екеуі сабақ соңында мәселені шешпек болады. Уақыт өте Арсеннің райондағы жігіттермен арасы жақындай түседі. Садықов болса Арсенге район темасын ары қарай түсіндіре береді. Кішілерден тартып алған ақшасын Садықов ішімдіктер алып көшеде көңіл көтеріп отырады. Жігіттерге ортақ тіл тауып жұптары жазылмайтын болады. Араққа лықсия тойған Арсен үйіне кеш келіп бұрынғы спортсмен Арсен бейнесі жоғала бастайды. Аза мен Арсен ары қарай дос бола береді, ал анасы болса, баласының осында күйге түскенде қатты күйбеленіп, оған күн сайын ұрса бастайды. Арсен сыныптасы Дина есімді қызды ұнатып қалады, ал Аза болса оған көшеде қызбен жүрсең қауіпсіз болатын, ал қыздардан кейін балалар оған шабуыл жасайтын айтады. Арсен мен Аза арасында достық жалғаса береді. Аза Арсенге 90 жылдардағы көше жігіттерінің қаруы Пугачты көрсетеді. Ол уақытта бұндай қару өте бұзақы жігіттерде болған. Дина мен Арсен арасында махаббат шалынып өрши бастайды. Дина райондағы Рашид братаның қарындасы. Кешке Арсен мен Дина түнгі клубқа келіп көңіл көтереді. 90 жылдардағы ұян қыз бен өзіне сенімді жас жігіт билеп жатқанда ортадан бейтаныс жігіт қосылып Арсен онымен ұстасып қалады. Артынша жігіттер сыртқа шығып төбелеседі. Ары қарай Арсен Динаны үйіне шығарып салады. Оған жауап ретінде Дина Арсеннің бетінен сүйіп алады. Үйіне кешіруған Арсенді анасы тағы да айқайдың астына алады. Нәтижесінде ол үйінен кетіп досының үйінде дүниеді. Ертесіне районның братандары, солардың ішінде Рашид келеді. Олар Кананың мәселесі бойынша келген екен. Рашидтің айтуы бойынша, Кана шөп сатып, ақша жасаған. Рашид зонадағы братандары ақша керек болып жатқанын айтады. Ал ақшаны әкелуді Хабибтің мойнына алады. Ертесіне жігіттер көшеде братандарға деп ақша жинайды. Дәл өстіп жүргенде өздері іспетті жігіттермен тіресіп қалады. Жиналған ақшаны братандарға Рашид пен Хабиб апарып береді. Хабиб Рашидтен қорқады, ал Арсен осы жерде өзінің әлімжеттік көрсету кішілерден ақша алуға жайлы ойын ашық білдіреді. Ертесіне Азамат, Арсен және де басқа да жігіттерге Кананың ешкімге қоспайтынын және Канамен араласпайтынын айтады. Себебі Кана шөп сатып өте нашар іспен айналысқаны белгілі болады. Содан кейін Азамат Арсенді жігіттермен көңіл көтеруге, яғни Анжеланың үйіне шақырады. Осы жерде Арсен Азаға үлкендерге ақша беру, кішілерден ақша алуға түбегейлі қарсы екенін айтады. Сөйтіп екеуі біршама тіресіп болады. Арсеннің осындай тік мінезін байқаған Рашид оны үлкен братан, соның ішінде Марленмен таныстырады. Арсен бұл жерде де өзінің қарсылығын білдіреді. Рашидтің ойынша Арсен районды қалдыратын бірден бір достойный жігіттердің бірі. Осы себепті ол үлкен братан Марленмен таныстырады. Бірақ та Арсен Марленнің бетіне өзінің райондағы темаға қарсы екенін айтады. Ал Марлен бұған разы болмай өзінің басынан не өткергенін айтады. Арсен анасымен қарым-қатынасы нашарлай береді. Ертесіне сабақ уақытында Арсен, Аза тағы да басқа достарын Мусаев есімді полиция қызметкері тергеуге алып кетеді. Ол кеше олардың Васильевне Анжеланың үйіне қонақта болған және содан кейін ол үйден қымбат зат жоғалғанын айтады. Тергеуден шыққан соң Арсен мен Аза тіресіп қалады. Екеуінің арасы суи бастайды. Арсен ұрлыққа Азаларды кінәлайды. Бірақ кешке Хабиб Арсенге ұрлық жасағанын және үлкен братандардың қысқанынан осындай іске барғанын түсіндіреді. Хабиб өзінің қиын жағдайда екенін айтып, қандай шара қолданарын білмейді. Бірақ Арсен оған көмектеспейді, алдын ала ойлану керектігін айтады. Ертесіне Аза Арсенге Хабибтің асылып қалғанын айтады. Арсен Рашидтен басқа кінәлі адамды көрмейді. Кешке районға Рашид келеді. Братандардың біреуге бірдеңе айтсаңдар, сендерінде жағдайларың сондай болады дейді. Арсен Рашидтің бетіне Хабибтің өліміне кінәлі екенін айтады.
артынша екеуі төбелесіп кетеді. Төбелесте Арсен жеңісіске жетеді. Ертесіне сабақта Аза үлкен братан Марленнің Арсенді жазалайын деп жатқанын айтады. Ал Дина болса Арсенге мүлде қарағысы келмейді. Кешке Рашид Арсеннің үйіне келіп одан кешірім сұрап, өзінің басқа қалаға кетіп бара жатқанын айтады. Көп ұзамай Дина Арсенге Рашидті біреулер өлтіріп кеткенін айтады. Бұл хабардан кейін Арсен үлкен братан Марленге қатты өшігеді. Ол тек Марленге емес, барлық район темасына өшігеді. Арсен Марленмен сөйлесуге барады. Бұл шешуші кезең еді. Марлен Арсенге енді әңгіме айта бастағанда стрелки людям набиваешь. Тебя как Рашида поправить? Арсен оның дәл маңдайынан атып тастайды. Нәтижесінде Арсен 8 жылға түрмеге отырады. Уақыт өтеді. Арсен бостандыққа шығады. Кейжігіттер көтеріліп ақша жасаса, енді бірі район темасының буымен наркоман алқаш болып кетеді. Фильм соңында Арсен былай дейді. Бір нәрсені нақты білемін. Ары қарай жүру керек. Елімізде район көше темасы әлі күнге дейін актуалды. Фильмде районда достойный болып жүруге ұмтылғандар өмірде өз жолын таппайтынын, түбінде темір тордың ар жағына түсетінін айтады. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Кинотайм YouTube арнасы.